Солтүстік Қазақстан облысының әкімі жаңа жыл қарсаңында отбасылық үлгідегі балалар ауылында болып, тәрбиеленушілермен кездесті. Мұнда Айдарбек Сапаров ұл-қыздарды келе жатқан мерекемен құттықтады, сыйлықтар табыс етті. Өткен жыл өте керемет, жақсы, берекелі жыл болды. Әрине, әр жылдың өзінің қиыншылықтары болады, бірақ онда аман өттік, барлығы дұрыс. Жылымыз жақсы болды, есте қалатын көп жақсы күндер бар. Ендігі жылда да сіздерге барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін. Ұзақ өмір тілеймін, ойлаған арман тілектеріңіз орындалсын, қойған жоспарларыңыз орындалсын, бақытты болыңыздар. Отбасылық үлгідегі балалар ауылының тәрбиеленушілері спортқа жақын. Солардың бірі Полина Бейбітова, 14 жастағы жеткіншек футболмен айналысады. Ала доп қуалағанына 5 жыл болыпты. Мне это зашло в душу, мне это нравится. Мен футбол десе, ішкен асымды жерге қоям. Болашақта дене шынықтыру факультетіне түскім келеді. Өзімнің құрамам болса деп армандаймын. Түрлі жарыстарға қатысып, өңір намысын қорғағым келеді. Ал 16 жастағы Жұлдыз Омарова сән әлеміне жақын. Бала арманын жүзеге асыру үшін жасөспірім қазір арнайы білім алып жүр екен. В этом году я поступила в колледж. Биыл мен қызмет көрсету колледжіне сәнгер киім пішуші мамандығы бойынша оқуға түстім. Білім ұясын аяқтағаннан кейін өзімнің ателемді ашқым келеді. Онда сәнді көйлектер тігетін боламын. Облыс әкімімен жүздесуде дарынды балалар өз өнерлерін ортаға да салды. Айдарбек Сапаров келесі жылы отбасылық үлгідегі балалар ауылына фортепиано сатып әпереміз деп уәде етті. Отбасылық үлгідегі балалар ауылында 7 мен 18 жастың аралығындағы ұл-қыздар тәрбиеленеді. Мекемеде олармен 26 маман жұмыс істейді. Мен отбасылық үлгідегі балалар ауылында 2005 жылдан бастап қызмет жасап келе жатырмын. 15 жыл тәрбиеші болып жұмыс істегем. Қазір соңғы жылдары ана тәрбиеші болып қызмет жасап келе жатырмын. Үй жұмыстарын істеймін, сабақ үлгерімдерін тексеріп отырамын, сынып жетекшілерімен как ата-ана қызметін атқарамын. Отбасылық үлгідегі балалар ауылында тәрбиеленетін ұл-қыздардың басым бөлігі мектеп оқушылары. 4 жасөспірім қаламыздағы колледждерде оқиды. Кездесу соңында жиналғандар естелік суретке түсті. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арақбаев, МТРК.